Ал Аргентинада астық пен сой өсірушілер өткен хайлардағы табиғат апатынан әлі зардап шегіп жатыр. Нөсер жаңбыр мен су тасқыннан мемлекетке 1 миллиард доллардан астам шығын келген. Өйткені соңғы 37 жылда болмаған нөсерден 1,5 миллионнан астам гектар жер жарамсыз болып қалған. Соның салдарынан елде 53 миллион тоннаған сойы жиналған. Өткен жылмен салыстырғанда бұл 5 миллионға кем. Сондықтан ақштағы Чикаго тауарлы биржасында аталған дақылдың оны 10% қымбаттаған. Өйткені Аргентина сойы онын әрі экспорттаушы ел болып саналады. Әлем нарығында оның үлесі 45% құрайды.